Қазақша сөйле, өзіңнен баста. Қазақстан Республикасы Президентінің болашақ халықаралық стипендиясы стипендианттарының қауымдастығы. Жыл сайын нақты бір күні бақилық ата-бабаларымыз біздің әлемге оралады. Бұл фильм туралы айта кететін болсақ, бұл нағыз отбасылық, мейірімділікке, ізгілікке толы тамаша туынды. Коконың құпиясы мультфильмінде Мигельді дыбыстадым. Данте, тоқта! Қасымда бол, балақай! Менің кейіпкерім әже ретінде қиындықтардан сақтау, балаға деген махаббаты, баланы жамандыққа үйретпей, жаман жолға салмай, баланың жолы ашық болса екен деп, бүкіл өзімнің мейірімін анау баласына үйіп төгеді. Шын айтса, біздің болашағымыз, оны біз мәпелеуіміз керек, біз ол кішкентай балаларымызды қорғауымыз керек, және оны үлкен бір отбасылық тәрбиемен шырылдап жүретін әженің рөлімен де. Менің кейіпкерім Гектор бұл. Мынау бақайынан бастап төбе шашына дейін үнемі бір айқаймен, жоғары бір темпераментпен, энергетикасы мол сондай бір кейіпкерді үнемі жоғары эмоционалдық тұрғыда жұмыс істеуге тура келді. Бірде-бір тірі жан олардың әлеміне барып көрмеген. Осы уақытқа дейін. Мигель өнерді өте қатты жақсы көреді. Мен сияқты. Бұл фильмнің ерекшелігі әндері көп. Аспаным қандай, амямор, оны қызыл дедің, амямор. Оның төртеуін мен орындадым. Әндері өте қатты ұнады. Сіздерге де ұнайды деп ойлаймын. Бұл енді Мексика елінің мультфильм болғандықтан, бұл жерде ән бар, би бар, жаңағы гитаралармен болатын күйлер бар. Бұның бәрінен біздің қазақ елі кенде емес. Сондықтан бізге ешбір қиындық туғызған жоқ. Өзіміздің тілге аудардық және көрерменге қазақилығымызды жоғалтпай, бірақ мексикалық стильді ұстанып отырып жеткізуге тырысып жатырмыз. Бұл рөл өзі сондай қызғылықты да, сонан кейін анау нюанстары үлкен тоннан бастайды да, төменгі тонға түсіп кетеді. Бұлқан талқан болады да, ақырын ғана, жай ғана сөйлей қояды. Сол нюанстарды беру қызықты да әрі күрделі. Сонымен мүмкін қызық шығар. Мәселен, қазақ айтады ғой, өлі риза болмай, тірі байымайды дегендей. Дәл осы туындыда, осы фильмнің кейіпкерлері өздерінің ғайып болған ата-бабаларына үлкен тағзым беріп, ешқашан да ұмытпайды. Осы туындының негізгі ойы, жеткізетін ойы осы. Бұл біздің қазақ халқына да жат емес. Мигель өнерді жақсы көреді, ән айтқысы келеді. Бірақ оған отбасы рұқсат етпейді. Себебі мұнда бір жатқан құпия бар. Не болып кетті? Бұл мультфильмнің бір адамға күлкі шақыратын жері, бұл жерде қаңқалар ғой, қаңқалар. Қаңқа су ішіп жатады, ол су қайда кетеді. Оның кейде бір логикаға сыймайтын жерлері, сонысымен де күлкілі. Ол қаңқа демалып жатады, оның өкпесін көріп тұрған жоқсың. Сондай бір қызықты жерлері бар. Голливудтың ағылшын тілінде, орыс тілінде көріп жүрген мультфильмдер ауыл-ауылдың түкпір-түкпірге қазақ тілінде халыққа жетуі, ол меніңше ол үлкен мәртебе және өте үлкен жетістік деп ойлаймын. Ол құпияны Коконың құпиясы мультфильмінде бірге ашайық. Келіңіздер, көріңіздер. Қазақша сөйле, өзіңнен баста. Өзіңнен баста, қазақша сөйле. Қазақша үйрену үшін, қазақ тілін білу үшін ең бастысы өзіңнен баста. Қазақша сөйлейік, өзімізден бастайық. Қош келдіңіздер. Мәлімдейтін бір нәрсеңіз бар ма? Негізінде бар. Міне. Коко құпиясы. Барлық кинотеатрларда.